саламатсыздар ма балалар мен сабағыма қош келдіңіздер алдымен каналыма тіркеліп лайк басып комментарий жазыңыздар 56 сабақ қазақ тілі бесінші сынып әуе көліктері бірінші мәтінді оқып мәтін мазмұнын түсінуге нақты ақпараттарды анықтауға бағытталған сұрақтар құрастырыңдар Шақ қалай пайда болды өзге құралдар сияқты ұшақтарда өздігінен пайда болған жоқ Ұз, ұзақ ізденістің еңбектің арқасында алғашқы рет ұшақты жасап шығарған ол өнертапқыш ағайынды уилбер мен орвил райттар болды райттарға ұшақ ойлап шығаруға геликоптер деп аталатын ойыншық ой салған олардың әкесі милтон Райт 1878 мың жылдың көктемінде іс сапардан келе жатып дүкеннен балаларына ойыншық алмақшы болады дүкенде бұрын соңды көрмеген ойыншыққа көз түсет. бұрамасын бұраса ызыңдаған дыбыс шығарып тірі жәндік сияқты аспанға ұшады ойыншықты сатып алып екі ұлына апарады ерекше ойыншықтың құны арзан емес еді елу центке жаңа жейде мен сырты қапталған дұға кітабын сатып алуға болатын күні бойы ойнаған балалар оны сындырып алады қымбат ойыншықты сындырғанға әкесі ұрсады ағайындылар геликоптердің қалай жасалғанын көру үшін ішін ашады уилбер Орвил райттардың ұшатын құрылғы жасауына осы зат ой түрткі болды енді мәтінге қарап сұрақ қоятын болсақ ұшақты жасап ұшырып ұшырып тәжірибе жасаған кімдер Райттарға ұшақ ойлап шығаруға не ой салады? ерекше ойыншықты оларға кім табыстады ағайындылар неге ойыншықты сындырады яғни бұл мәтінге байланысты сұрақтар енді күшейтпелі шырай дегеніміз не күшейтпелі шырай дегеніміз бір келкі сындардың бірінің екіншісінен не өте артық не өте кем екендігін көрсететін шырай түрін күшейтпелі шырай дейміз яғни бір затты күшейтіп жаңағы артық кем екенін күшейтіп көрсететін болса онда ол күшейтпелі шырай дейміз күшейтпелі шырай екі жолмен жасалады сапалық сын есімдердің алдына күшейткіш буындардың үстелу арқылы яғни біп биік ұп ұзын қып қызыл бұл жерде біп ұп қып деген күшейтпелі күшейткіш буындар қосылып тұр ал сапалық сінесімдерге өте тым аса ең тіпті нағыз орасан деген күшейткіш үстеулердің тіркесу арқылы жасалады өте күшті тым биек деген сияқты яғни өте тым аса деген сөздер олар күшейткіш үстеулер екен екінші тапсырма қазіргі заманғы шақтарды сипаттайтын сын есімдерді тауып олардың күшейтпелі шырай формасында түрлендіріп жазыңдар үлгі үлкен яғни Үлкен, өп үлкен, зияқты, ә, тым үлкен үп үлкен деген сияқты күшейтпелі үстеулерді қосып жазамыз үлкен тым үлкен үп үлкен жылдам тым жылдам жып жылдам ұзын тым ұзын ұп ұзын жайлы тым жайлы жап жайлы яғни бұл жерде тым үп тым ұп жап деген күшейткіш ә, күшейтпелі үстеулер қосылып тұр үшінші тапсырма жолаушылар тасымалдайтын аэрбус а 380 жүз сексен ұшағы туралы мәлімет жинап жолаушыларға жарнама жасаңдар үлгі аэрбус а 380 жүз сексен әлемдегі жолаушы тасымалдайтын ең үлкен ұшақ ұшақ он бес мың километрден де алыс қашықтыққа ешқандай аялдамасыз жеткізеді бұл алыпты құрастыру үшін аiрбuс сас компаниясының он жыл уақыты кеткен яғни осы үлгіге қарап біз мәлімет жинап жарнама жазамыз бұл 10 мың километрге 150 тонна жүкті таси алады сапардың ең минималды құны 550 доллар ал ең максималды құны 100-380 ақш долларына тең төртінші тапсырма әуе көліктеріне сипаттама беріп кестеге жазыңдар әуе көліктерінің түрлері және менің сипаттауым әуе көліктерінің түрлері шақ көлемі ұшаққа қарағанда кішірек және жеңілірек ұшақ өте көп адам тасымалдауға арналған өте үлкен және көлемді зымыран ғарышқа ұшу үшін пайдаланатын әуе көлігі яғни ә, әр әуе ұшақтардың жанындағы ол сипаттамалары бесінші тапсырма суреттегі құс пен ұшақты байланыстырып адамзат қиялы шындық тақырыбында эссе жазыңдар адамзат қиялы шындық баяғы өткен замандарда ұшу адамдар үшін арман болатын адамдар ол туралы тіпті ұшатын кілем деген ертегіні де ойлап тапқан еді ал қазіргі таңда бізде әуе көлігі ұшақ бар яғни ұшу енді қазір арман емес ол мүмкіндікке айналған уақыт өте келе адамдар тек рухани емес техникалық түрден де дамып жаңа технологияларды ойлап тапқан балалар осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды сабақ ұнады деп ойлаймын каналыма тіркеліп лайк басыңыздар комментарий жазыңыздар менің ютуб даму курсына қатсам десеңіздер описаниядағы номерге хабарласыңыздар